Üçüncü adamın kömегімен балалы болу, яғни суррогатты ана деп айтып жатамыз, иә. Ол жерде енді суррогатты ананың түрі көп. Біріміз білеміз, жаңадай қосылу арқылы, я болмаса жаңадай ұрықты салып беру арқылы. Ал бұған дін қалай қарайды? Жалпы суррогатқа түбегейлі шариғат рұқсат бермейді негізінде. Рұқсат етілмеген. Некесіз өткені бұл басқа бір некесіз әйелдің жақтарына қойылатын болса, бірақ егер болмаған жағдайда ол өз ерлі зайыптылардың қазір күнімізде енді әзіл деп айтамыз, тоқал деп, немесе жаңағыдай бұрын негізі жалпы бізге бөтен нәрсе емес негізі. Ол жаңа кезінде кейін жаңағыдай бізде мына кеңес үкіметінде болды жаңағыдай сондай бір еуропаландыру, бір еркек бір әйелмен ғана өмір сүру керек деген нәрсе, сондай бір бір не қалыптасып кетті бізде, бір дәстүр қалыптасып кетті да. Жалпы шариғатымызда өзіміздің әр жалпы әрбір қазақ өзінің тарихына көз жүгіртетін болса, өзінің немесе екінші атасы немесе үшінші атасы арғы атасының біреуі бір бәйбіше алған, яғни бәйбішеден кейін тоқалаған сондай бір жағдайлар бар. Бұның барлығы сол жаңағыдай бала сүюге кеп тіреледі да, сол мәселеден. Сол үшін егер шарғи тұрғыдан ешқандай күнәға бой алдырмай балалы боламын дейтін болса әрбір мұсылман адам, онда өзінің жұбайымен келісе отырып некеге тұрып, некеге тұру арқылы үшінші бір немен жаңағыдай үшінші көмек болғанда жаңағыдай тоқалының көмегімен табиғи жолмен жаңағы осы дәрігерлер айтып отқан бойынша жаңағыдай эко жолмен не болуға болады, балалы болуға болады, шариғат оған рұқсат етеді.